Мектептегі махаббат 3-ші бөлім. Осылай киініп алдым. Енді Шамалинеге бара тұрайын еді. Шамалиннің қазір уже бізде би басталады 8-де. Ал оған шейін бірдеңе жеп қайтайын. Так, жеп барайын. Давайте пицца жасайық. Аш қарынға пицца жеген қалай болады, бірақ қоя берші. Так, достар, аппақшада сендер ше. Мектептегі махаббатын негізі бір аптадан кейін шығарам ба деп ойлап едім, бірақ ішім пысып кетіп 3 күннен кейін шығаратын болдым. Немене бәле, жаңбыр жауып кете береді, кім жауғызып жатыр вообще-то? Ладно енді. Достар, кішкене тамағым ауырып тұр, себебі ше бүгін ше мен негізі желанием болмаған, бүгін бірақ түсіп тастаймын ау деген ойда болды. Енді маған ренжімеңдер, бәріңіз сұрап дегенде мен 100 подқа жеттім, ол менің арманым еді. Жеттім, Құдайға шүкір, рахмет сіздерге. Енді мен айттым ғой, 1 айдың ішінде деп едім, әлі 2 күндеріңіз бар. Давайте 1000 подписчикке жеткізіп, ақша ұтып алыңыздар. Егер жаңалықты ешкім естімесе, қайта айтып кетейін. Егер де сіздер мені 1000 подқа жеткізетін болсаңыздар, уже негізімен осы айдың несіне айтып қойған вообще-то. Араласып кетті ғой. Андай не айтып қойған ғой сіздерге. Бүгін бірақ кешігіп баратын сияқтымын, что-то ерте тұрып едім ғой. 6-та. Айтып едім ғой. Достар, короче, басын айтайын. Егер де сіздер мені осы мамырдың басында емес, сәуірдің несінде 28 айтқан тұғын, 1 айдың ішінде сіздер маған 1000 под жинап берсеңіздер, жинаған адамдардың ішінен бір адам таңдап, соған бақандай 100.000 теңге беремін деп келіскен едім, бірақ что-то ешкім жазбай жатыр. Және де мен 1000 подқа әлі жеткен жоқпын, 100 под әрең жиналды. Сол үшін рахмет, достар. Давайте, достар, білесіңдер ма, 3 күнде қанша лайк жинап тастағанын, 20-ға жуық лайк жинап тастапты ғой. Жандарым, сендерді қатты жақсы көрем ғой. Мен бастайын онда. Саламатсыз апай, осы киіммен бола берсін ба? Жоқ, осы киімін ки. Ой-ой-ой. Ладно, енді қандай киім бар менде? Келетін. Так, бізде апай просто андай апайдай кішкене ше. Сол үшін андай киім кию керек. Осы киімді ғой. Давайте кеттік. Апай бұл сабақ қаншада бітеді? Қазір 10-да бітіп қалады. Ал 10-ға шейін сіздер күтіңіздер. Ал достар, сіздерге айтып кетейін апақшы. Мен жақында отбасы сериалын түсіремін. Соған адам керек. Егер де мен болайыншы деп жатсаңыздар, сіздерге айтып кетейін. Ұл болу керек, қыз болу керек, 2 аға, жоқ, 1 аға, 1 інім болу керек. Короче, мен әпшесі боламын да, и кенжесі қыз болады. Ал менің, по-моему, 2 інім, 1 ағам, и 1 сіңілім болу керек қой. Короче, түсіндіңдер ғой уже. Апай болмадық па? Ал егер де мен сенімен ойнағым келеді дейтін болсаңыздар, осы комментарияға жазып кетіңіздер. Мен сіздерді ойнатпаймын деген жоқ, себебі мен сіздерді бәріңізді жақсы көремін, люблю. Сол үшін уайымдамаңыздар. Біз сендерді алдамаймын, вообще мен сендерді қатты жақсы көремін, тіркелсеңдер болды ғой. Апай бітті ма? Қайта берсеңдер болады, что-то кеш жіберіп қойдым ау. Мектепке шейін пеше ғой. Достар, осылай не істеп алдым. Киініп, үйге келіп қойдым уже. Бағанағыны ұмытпаңдар, уже бізде уақыттарын тек 2 күн. Сол үшін 1000 подқа тез жетіп сақ. Сосын 1 адамға 100.000 теңге бұйырады. Егер жетпесе, маған ренжімеңдер. Келесі айда ойнатуым мүмкін. Келесі жылы, осы жылы 1000-ға жеткізсекші хотя бы. Келесі жылға шейін 1000-ға емес, 2000-ға ма жеткізсек хотя. Жоқ, 5000-ға жеткізсекші, пожалуйста. Егер сентябрьдің басында 5000 подписчикке жететін болсақ, шынымды айтып кетейін, Жакул мазақтап жүру жоғынан капот жаттың шығарым, егер де мазақтасың ше. Маған бәрібір жазсаң жаза бер, ол маған түк те әсер етпейді, по-любому өзіңе қайтарам ғой. Мама папам что-то жұмыста сияқты ғой. Пиццаны әлі жемеппін ғой, болды жеппін. Апақшы бүгін мен шақырып еді ғой, барып келейін, так киімімді киіп алайын. Өзім білмеймін, киімімді киіп алайын. Вот, киім осылай шықты. Достар, менің шашымға қараңдар, атым Акызық Roblox 55 болатын болса, неге кіріп кетсеңдер болады историяға. Егер атым басқаша болса, онда кіре алмайсыңдар. Сол үшін Акызық Roblox 55 тұрады, или болмаса Жібек Games 5 деп тұрады. Жарайды, мама, мен кетем. Давай, қызым. Достар,
кеттім ал ойбай мынамен жүрген не етеміз ба, такси шақыру керек еді. Такси, ё-мой, такси жоқ қой что-то бүгін кездесу. Достар, бұл айтпақшы соңғы серия, мен көп серия түсірмеймін деп шештім. Ал келесі серияны комментарийға жазып кетсеңдер болады, уайымдамаңдар. Бұл просто маған өте қиын сериал болып тұр. Мынау маған ба? Еба, Аслан. Так, мынаның бәрін істедім. Ей, жібексің кеп қойдың ба не? Мұның бәрі соған негізінде еді ғой. Мұның бәрі соған күшті ғой, әдемі болып тұр. Кел, мына жерге келсең болады сенің. Вау, әдемі екен. Вау, пара деп қойыпсың ғой, Мына күшті екен. Вай, күштісін-ай. Ей, адамдар әлі жиналмаған болсын да? Ой, жиналмаған сияқты ғой что-то. Осы параларды айданда жем. Бәрі мұна. Мұна екеу неге тұр бұяқта? Мен түсінбедім. Мұнан точно анаған айту керек. Ей, құрбым, бер келсейші, босайшы, тез келсейші. Ей, не болып қалды? Жүршеш, айтам ғой, жүршеш. Қоймады ғой. Болмайтын бір бәлетен жар. Не болды? Өсекші ханым. Не болды, подружка, не болды? Сонша келдің ғой, білесің ба, ана сен жытың бар емес па? Ойбай, Асланша, алжып жатырмын что-то. Сол Аслан бар емес па? Не болып қалды что-то? Түсініксіз не айтып отырсың? Сол, кімді? Екеуі анаған сөз салып жатыр да. Ертең мысалы той болса, қалай болып кетті өзі мектептегі махаббатымыз. Ол мектептегі махаббат емес вообще-то. Мектептегі махаббат емес. Ой, жібекті ма, өзіне әдем болып кепті ғой. Сол үшін мені шақырды ма? Ой, қандай ұялмайды, ол менің жігітім по-любому бір бәле құру керек, әйтпесе менің шыдамымда шегі бар. Қыздар айтыңдаршы, қандай не істесек болады? Что-то одан жібектен бір кегін ала саламыз ау, что-то әйтпесе қиын болып кетті ғой. Ей, достар, сендерге бір бәлет кетейін ба? Просто мен қазір не істеп кететін болса, басқалар сияқты болып кететін болса, жақтатпай жүретін болса басында. Новенький, ондай болып кетпейді, потому что бәрінде сондай, ал мен бүгін өзгеше түсірем деп шештім. Бұған бір бәле план құру керек. Ей, мен планды білемін. Қандай план құраймыз? Әкелсейші құлағыңды. Айта берсейші. Қазірше барасында Асланға андай мен сені по-любому жақсы көремін. Құмаш кеше ғана кездесті қой, үйленеміз айтып қойдың ғой, маған сөз қылам дедің ғой, неғып оған қасына келіп тұрсың, әлде досысың ба деп, қыз досысың ба, мақұл жүре бер дейсің да, кетіп қаласың ғой. Сосын ол қызғанады да, ей, сен қуасың ба, анау дейді да, сосын кейін оны тастап кетеді. Ну давай, вай, кәдімгідей тұр. Күшті айттың, молодец. Давайте кеттік, соны істейміз. Кеттік, молодец құрады екенсің ғой. Енді өзінен көрсін, кекті. Так, осяқ қоя білем, екеуінің тұрыстары вообще ұнап тұрған жоқ, ойбай. Неді, вау, пара дейді, тфей, мә пара. Қазір көрсетем оған параны. Еще парня домекі дейді. Кеттік. Аслан не болып қалды? Екеуің жай отсыңдар ма? Не ғой, біз кеше кездесті қой, маған сөз салам, үйленем деп ше. Сол қыз досың шығар, ладно, жүре бер енді. Маған жасадың ба, рахмет. Қыз досың болса жүре бер. Мен сен білесің ғой, жақында уже қызың болып қойғанмын, енді жақында үйленеміз, сөз салудан кетпе. Шендер кеттік. Өзінен көрсін енді. Мех. Не? Мынау шын ба, Аслан? Мен сенен бұндайды күтпедім. Мен қыз баласы емеспін вообще-то. Қуасың ба сен? Мен вообще-то досы да емеспін. Менің ол жақында қызы болып қойған вообще-то. Ей, тоқтасайшы. Аслан, мен сенен бұндай күтпедім. Сенгі бәрі өтірік. Шынды десе, кет құрбар. Көзіме көрінбей. Ей, мына қыздарды ма? Екеу ұрсып қалатын болды ғой. Не ғой? Не болып қалды, апай? Айта беріңізші тез. Мынаны қараңдар. Қайсыны? Міне. Мыналар сонда бізді істеген ба? Бәсе, сен ақ маған сенбей атсың. Кешірші, өтініш.
кешірем енді. Қоя берсе қыз баласысың ғой. Дос емеспін бірақ, Міне, үйскен екеуің оған бола ашуланбаңдар, мақұл? 15 минут бұрын. Ана жақта қыздар что-то немене істеп жатыр. Екеуі сөйлесіп жатыр ма? Не сөйлесіп жатыр екен? Так, бұны көрсетемін. Так, түсіріп алайын. Так. Сол сөйтеміз, қазір білесің ба? Қазір сөйтіп істейміз де, сөйтіп ашуланып сөйтіп кетсе кетеді, сосын ол сенікі болады. Өздеріне көп алып отыр ғой. По-любому күштері жетпейді ғой. Болды. Енді екеуі ұрсылса, осыны көрсетемін. Кеттім, болды. Апай болып неғып жүрмін онда? Ойбай, өзін жаманданбайын. Или өзіне сол керек вообще-то. Екеуі үйленіп жатыр ма? Мен түсінбедім, сонда қалай болып кетті өзі? Мен түсінбей тұрмын. Екеуі ашуланып кеткен жоқ па? Мені қалай түсінуге болады енді? Мен аған қалай болып кетті өзі? Ей қыз, апай не болып қалды? Сенің не өтірік екенін білінбей қалды ма? Ол екеуіне вообще тиісуші болмай енді. Неге мен ортасына араласпа да түсіндің ба? Мен түсінбей тұрмын, апа, не болып қалды, соны айтсаңызшы. Сен вообще-то оны өзіңе тартып алғың келді, по-любому ол оныкі. Сол үшін үйтіп өз-өзін қинамай қой, жаным менің. Сіз оны қайдан білесіз? Мен не білмейді дейсің ба? Ойбай, достар. Мен не білмейді дейсің ба? Апай, өтінем кешіріңізші. Жоқ, қазір мен сені ата-анаңа айтып бердім. Ата-анаң үйге барып жақсылап жазалайды. Бізше қайтыңдар бәрің енді, келмейсіңдер. Дұршы қалай болып кетті. Бір көтім ашқан бәлем ғой енді. Папам мен мамам өлтіретін болды, жігітпен ұшықтайтын болды. Мынау саған жібек. Мен пара боласың ба, өтініш? Вай, күлдің әдемісің ай. Боламын, конечно, боламын. Рахмет. Құтты болсын. Рахмет, білең, күштісің ай. Рахмет саған. Әдем болып қайттым ғой әйтеуір. Мам, пап. Қызым, точно не болып қалды? Мен андай білесіңдер ма, андай істедім ғой. Қызым, қойшы, мен саған ол үшін ұрыспаймын, жаным. Папа, рахмет, мама, рахмет. Молодец, жаным. Сабағымды жақсы бітірсең болды, жігіт, оның бәрін. Өзің бастадың ғой, енді молодец қызым, саған кедергі жасамайық. Рахмет, мен барып жатам. Мама, папа рұқсат берген, жақсы болды, маған қатты ұнап қалды. Бір қалай келерін білмей тұрмын ше. Тапқайын. Ей қыз, мама, сіз ұйықтамағансыз ба әлі? Қалай ұйықтайын мен? Бер кел бәрі. Жігітпен ұйықтайын, бер кел. Ойбай. Мама, қойшы, өтініш. Сол үшін достар, ешқашанда біреуге жамандық жасаймын деп өздеріңді ұятқа және де соғысқа қалдырып кетпеңдер. Сол үшін маған тіркеліп кетіңдер. Ал достар, менің осымен видеом аяқталды. Келесі қандай сериал түсірейік, комментке жазуды ұмытып кетпеңдер. Ал сіздермен болған мен Жібек. Всем пока! Дейін ба өзі?